Сәлеметсіздер, мен Боқа Бимбиса. Бүгін сіздер Грампамен Гринчамыз. Бүгін сіздер бірде бір бір деген версия. Иә, достар, енді бұл жақта жаңа версия шықты. Грампаның ұйықтайтын жерінде ашылды жер. Сосын ана бір тәулік ашылды, бәрі жер ашылды. Енді, достар, мен сіздерге осы бірде бір деген версиядан бір тәулікті ұтып көрсететін боламын. Қазірше, достар, стокқа қоя тұрамын. Достар, мен қосылдым, қазірше қосылдым. Бірден енді ойланып алайық, әлі тұрған жоқпыз орнымыздан. Енді, достар, мен сіздерге енді ол бір тәулікте ұшып көрсететін боламын. Қазірше енді мен бұл жақта бәрі затты біліп алдым. Достар, мен мына жақта бір затымыз тұр, ол жақта біздің затымыз тұр. Міне, мына зат керек болады. Грампа енді қаяна келе жатыр? Ол ұйықтап жатыр екен. Ол Грампа бізге, ол ұйықтап жатыр екен. Енді мына жақта кілті тұрады, достар. Достар, бізге керек еді. Оқылаған жоқ қой, достар. Енді бізге мына зат та керек. Бізге өте керек зат. Енді Грен келе жатыр екен. Грампа қаяқтан келеді екен, достар? Өлең жаздадық енді, достар, абайлайық. Бірақ тездетіп Гренниді шақырайық осы жерге. Бірден келсін. Келді. Енді Грампа келіп жүрмесін, достар. О, Грампа кетіпті. Енді не істейміз, достар? Әрине, біз мына жаққа лақтыра тұруымыз керек ау. Иә, осы жаққа лақтыра тұрайық енді заттарымыздың бәрін. Осы жаққа Гренни келеді қазір. О, о, Гренни келе жатыр. Грампа келмей жатыр ғой. Грампа енді не істейді екен? О, сол жақта жүр екен. Есік ашты ол. Ой, достар, Грампадан өліп қалдық. Мейлі енді, достар, ештеңе кетпейді. Байқаусызда өліп қалдық. Ештеңе кетпейді, достар. Енді, достар, мен ойланған жоқпын әлі. Тұрдым ойыннан, орнымнан. Енді бірден жүреміз қозғалып. Енді бірден заттарға барайық. Мына кілті керек болады, достар. Бізге қазірше тез бару керекпіз. Сосын не, жалпы маған есік ашып кеткен ау. Мүмкін. О, келе жатыр ғой. Келді. Енді ашып жіберсек болды, достар. Мен бірден енді, достар, арбалетке баруымыз керекпіз. Арбалетке барайық. Тез, тез, тез бара берейік. Қарамайық ондайға. О. Енді осыны оқпен атайық Гренниді. О, аттық. Ой, құдай, мынаны оқты алып алайық. Алдық. Енді Грампа келіп жатыр екен ақыры. Аттық. Бізге енді құлата салу керекпіз. Сонда да кітапқа бара салайық, достар, бірден. Это кітабымыз тұр. Сәтті. Бәрі зат, мына жақта кітап тұр. Осы жақта кітапты аламыз. О, кітап керек. Енді, достар, біз бірден это неміз тұр, осы керек болады, достар, әрине. Сіздер білетін болсаңыздар, бірден осыны ашайық. Ашайық, барып. Бірден ашайық. Ашайық, иә. Мынаны істейік. Енді бірден істеуіміз керек біз ол. Осы жақта, достар, картинка болады. Бізге пистолетке де бару керекпіз. Әлі қаншама зат бар. Осы затты аламыз, барып. Болды. Алдық. Енді осы ана осы жақпен барамыз да. Осы картинканы құрастырамыз. Грампаның. Ол, достар, Грампаның картинкасы шықты. Енді бірден осы құрастырамыз. Міне, үшеуін де тауып қойдық біз. Үшеуін де алып келдік. Уже бәрін тауып қойдық. Енді Грен мен Грампа жоқ болып кетіпті. Уже олардың да ойланатын уақыт болып қояды. Міне, это ашайық. Қазір это затымыз тұр. Ана лайктап, осыны ана қақтырайық. Өз орнына. Ақтыра салайық. Қазір кейін құрастырамыз. Қазірше осы жақта неміз тұр. Алайық. Біз осыны алып, осы қойып қоямыз. Сондықтан қазірше абайлап, мына есікті жауып қалайық. Грампа мен Гренни ойланып жүрмесін. Енді это затымыз тұрған бағана. Осы затты аламыз. Бір тәулікке керек. Әрине, өздеріңіз білетіндей, бір тәулік керек ол. Аварийка бір өтіп кетейік. Енді бірден это осыны аламыз да. Ол бізде ойынға жатыр, достар. Уже грандпа мен Гренни де ойланатын уақыт болып қойған шығар. Біз өйткені ана жаққа бардық, ана жаққа бардық, сондықтан уже 2 минут болып қояды ол. Ол Гренни келіп жатқан сияқты, маған дауысы естіліп жатыр. Сіздерге естіліп жатыр ма, достар? О, ойланды. Енді достар, грандпа енді келіп қала ма екен? Осыған келмейтін болыпты енді грандпа да. Атай. Грандпа енді бәт осы жаққа ойланса, енді келетін еді. Алдық оқты. Қашан келеді екен грандпа? Грандпа енді қалаған жерден келуі мүмкін, достар. Келмейді ол. Келмей қалды, достар. Мейлі, келмей қалса да, бізге сол маңызды келмей қалғаны. Бірақ енді біз атып тұруымыз керек біз оны да. Ойланды ол да уже. Ол ұйықтап жатса, енді ойланып кетсе, ол келеді ол. Байнадан секіріп кетуіміз керекпіз. Байнада болуы мүмкін. Лампаны тауып алайық біз. Бірден тауып алсақ болды. О, лампа келе жатыр екен алдымыздан. Аттық. Оқты алып алсақ болды. Енді алдық. Бірден алдық та. Енді істейміз. Әрине, істеуші едік. Осы жақта заттарды істеуіміз керекпіз, құрастыруымыз керекпіз. Мына жақта заттың қаншамасы. Май енді жақын жерде екен, май. Бізге майдың қажеті бар. Келін, бәрін құрастыра берейік, май, бәрін, достар. Бірден жауып қалайық та, осының бәрін. Бізге, достар, осы жақта пистолет бар, пистолетті де алып келейік, барып бірден барайық сол пистолетке. Соны пистолеттің мына жақта тұр ғой. Мынаны құрастырып жіберейік. Сосын ашылады есік. Әйтпесе осыны құрастырмасақ, грандпаның нәрсесін. Мынаны да апарып қояйық. Бірден бәрін затты апарып қояйық, достар, бізге өйткені кішкене оңай болсын деп істеп жатқаным ғой. Осы жаққа апарып қойып, кішкене оңай болсын деп әдейі істеп қойып жатырмын. Әйтпесе қиын болып кетеді. Әйтпесе уже заттың бәрін тасығанша уже уақыт өтеді бәрі. Міне, уже бізде 7 минут өтіп жатыр. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, қазір 7:51 болып жатыр. 7:51, 7:54, 7:55, 57. Енді достар, бірден осыны құрастыра салайық тағы да. Енді осы жақта, достар, бізде не уже Гренни ойланды. Біз мына біз грандпаны таппай жүргенше мына жақта пистолет алайық, достар. Пистолет алсақ, мына затты ала салсайық, ала салайық. Соны бірден істей салайық. Содан кейін не істейміз? Әрине, осы жаққа қоя салайық. Мына жақта пистолет ала салайық, достар, айналып. Бізге осы жаққа барамыз да екі зат. Мынаны ата салайық. Өзіге осыны көрсетейін. Бірақ оқ бар. О, Гренни гитара сатып жатыр. Енді тағы да үшеуін ақтыра салайын. Енді осыған Гренни қазір келеді, осыны ата салайық, бірден оны өліп қалсын. Енді бірден тағы да ала салайық. Уже Гренни келді. Оған дейін де грандпа да ойлануы мүмкін, ол үшін аны ата салуымыз керекпіз. Енді ата салайық. Атылады, ұшып кетеді уже. Дейді. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Грандпа да ойланған шығар мүмкін. Қайдан білеміз, достар. Олардың да ойланатын уақыты болып қояды. Бізге енді, достар, бізге не істеу керек? Әрине, бізге пистолетке бару керек біз енді. Ой, анау ана жақта жүр ғой, достар, әлі. Мейлі, мейлі, сол жақта жүргенде жақсы, достар, бірден сол жақта жүргеніне маған жақсы болды, қайта уақытымды кетірмейді. Ой, секірейік десе, мінейікші. Уақытымыз бостан-бостан кетіп жатыр, мынау тез мінбейді. Сондықтан это, ой, мына несінде ғой, соңғысында ғой, достар. Енді, достар, заттың бәрі қиналып, қиналып Қиын болып кетіпті, оңай емес, өздеріңіз біліп тұрсыздар. Қазір бұл ойынның енді бірде бір деген версия шыққаннан енді қиындалып кеткен сияқтымыз. Уже уақытымыз зымырады енді. Міне, 10 минут өтті. Мейлі, енді өтсе өтсін, уақыттың зымырағаны маңызды емес, өтіп кеткен маңызды негізі. Бізге мынаны аламыз, бірден алсақ болды, бірден алайық. Сосын бірден осының астына кірейік, грампаны тауып алайық, достар. Әрине, мынау құмыраны құлап қой енді, достар. Грампа еститін шығар дегенім. О, келатыр, жақсы болды. Ата жіберейік, атып жіберейік, атқанымыз маңызды. Барып енді осы пистолетті алып, ана жаққа барып атайық. Үшеуін атуымыз керек, жасыл қызуымыз керек. Біз енді барып кіріп, ол жаққа барып қойып қоя тұрайық. Барып ол жақта затымызды алып келейік. Мынау керек қой қазір, өздеріңіз біліп тұрсыздар. Қазір 11 рет, 11 ретіміз, 11 рет өтіп кетті. Енді тезірек біз ұтсақ болды, маңыздысы. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, енді бұл қиын. Енді өздеріңіз көріп тұрсыздар, қаншама затты ойланып істеуіміз керекпіз. Бұда ойланып істемесеңіздер болмайды. Оны бәрін ойланып істеп жатырмыз. Енді бірде осы жақта атуымыз керекпіз, оны атуымыз керекпіз. Аттық. Екеу алуымыз керек еді оқты. Аттық, тағы да аттық, көздедік, тағы да мынаны атамыз. Соңғысы қалды біз. Аттық, болды, достар. Енді бірден біз қай жаққа барамыз? Әрине, өздеріңіз білетіндей, мына затқа баруымыз керек еді ғой. Мына жақта бар болсын алып, бірден, бірден, достар, тез қалайықшы, тез. Гүрен жоқ, қай жақта жүр де Гүрен? Гүрен қай жақта жүр, достар, білмеймін енді. Мейлі, бізде майға да бару керек еді, достар. Май толтырайық барып. Мынаны ашып, бізде ойынға тұрады. Мен мына жақта май бар, май алып, тез тез толтырайықшы, достар. Уақытымыз зымырап жатыр бізде уже. Бұнда енді, достар, қиындалып кеттік қой енді. Бұл жақта енді заттың бәрі қиын болып кетті, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Бұл жақта майды толтыруымыз керек. Ана жақта, достар, май. Барайық, сол майға толтырайық. Уақытымыз зымырап кетеді, иә, өздеріңіз біліп тұрсыздар. Иә, ойланып істемесеңіздер, қиналасыздар, әрине. Енді білеміз, енді бәрі зат өзгерді, уже өзгеріп кетті бәрі. Енді бізге маңыздысы өтіп кету. Осыны істесек, тез тез істейікші, достар. Уақыт зымырап жатыр бізде өйткені. Достар, мына жаққа істейікші, ол жаққа көрейік. О, дұрысталды. Міне, мына затты алайық. Бізге маңыздысы тез тез қашып кету керекпіз. Тез тез ұтып кетейік содан кейін, достар, тез. Міне, ұтамыз қазір ше, достар. Бізде уже уақыт зымырады, иә. Мынандай видеода уақыт зымырағанда, зымырағанда қайтсін, достар? Зымырап кетті уақыт, өздеріңіз көрдіңіздер, иә, достар. Енді бүгінгі видеом аяқталайын деп жатыр. Міне, өздеріңіз көріп тұрсыздар, біз ұштық. Қазір Грен мен Граппа шықса болды, енді төбесіне ұшып кетеміз қазір. Міне, ұштық. Енді бүгін ұттық, иә, осы серияда ұтып кеттік. Лайктарыңызды басып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, достар. Лайк басып, комментарий жазыңыздар. Сау болыңыздар, достар. Менің бүгінгі видеом аяқталды. Енді қиналдық, енді заттың бәрі не ауысып кетті бұл. Сау болыңыздар, достар. Лайктарыңызды басып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, сау болыңыздар, достар.